Белгілі қоғам қайраткері Нұртас Дәндібайұлы оңдасыныптың мұражай үйінде ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын тойлау ерекше бастамалармен қолға алынды. Осы айтулы мерекеге орай 12 қазан күні мұражай қызметкерлерінің ұйымдастыруымен қолжазба «Ғасырлар мұрасы» атты дөңгелек үстел болып өтті. Шара барысында дарын мектеп-интернаты оқушыларының Нұртас оңдасыныптың еңбектері жайлы ғылыми зерттеу жұмыстары ұсынылып, кеш мазмұнын аша түсті. Мемлекет және қоғам қайраткері Нұртас оңдасыныптың шығармаларын, қолжазбаларын зерттеу мақсатында біз биылғы жылды ғылыми жұмыс, араб парсы сөздіктеріндегі ғылыми жұмысты өзіміздің алдымызға зерттеуге мақсат етіп қойып отырмыз. Бұндағы мақсатымыз біздің Нұртас оңдасыныптың шығармаларындағы кірме сөздердің грамматикалық ерекшеліктерін нақтылап, және осы Нұртас оңдасыныпты қазіргі жас ұрпақтың бірі білсе, бірі білмейді, біле бермейді. Осы мақсатта біз Нұртас оңдасыныптың шығармаларын жас ұрпақтың бойына мықтап сіңіру мақсатында осы жұмысты қолға алып отырмыз. 15 қазан кітапханашылар күніне орай өткен бұл шараға қаламыздағы Абай атындағы, Саттар Ерубаев атындағы сондай-ақ балалар кітапханасының қызметкерлері қатысты. Мерекелік шарада дарынды оқушылар әсем әнмен әуелете ән де шырқады. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік 25 жылдығының аясында 15 қазан кітапханашылар күніне орай Нұртас оңдасынов атындағы балалар дарынды мектепте және музейде қолжазба ғасырлар мұрасы атты тақырыпқа мерекелік кеш өткізіп атырмыз. Мерекелік кештің қонақтары болып Саттар Ерубаев атындағы кітапхананың қызметкерлері, балалар кітапхананың қызметкерлері, қаладағы Абай кітапхананың қызметкерлері келіп көрме ұйымдастырып, ортамызда дөңгелек стол сұхбат болып атыр бүгін біздің мұражайымызда. Тәуелсіз елдің тарихы мен әдебиетін тану, мұраларын зерттеу жас ұрпақтың еншісіндегі дүние екені белгілі. Олай болса, мұражай ұйымдастырған бүгінгі шараның оқушыларға берген тағылымы да айтар ойы да мол болғаны сөзсіз. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.